майдангерлер. Қан майданның жүректе жарасы бар, қайғысы мен зілі бар, наласы бар. Арамызда жүретін алшаң басып, ардагерлер азайып барасыңдар. Қастерлейді халқымыз қаһарманын, жүресінде сан жарық сапарларың. Қайранерлер, қаһарман ардагерлер, қалдау сүйреп бұл күнде қатарларын. Елік сүйген еліне салтынар, жүздерінде жанған от жарқылы бар. Соғыс деген салмағын жалғыз сөздің, бүгін ұрпақ өздерің арқылы бар. Жасқанбаған жауынан жарық дейір, ерлігіңді аңызғып таратты ел. Қаһармандық дегенді кейін ұрпақ, жүздеріңе сендердің қарап білер. Дарқа мінез, дария ой, дарашындар, жарқын жүзді, жүрегі ақ жанасындар. Арамызда жүретін алшаң басып, майдангерлер азайып барасыңдар. Дорогие наши ветераны и соотечественники тыла, с великим праздником, Днем Великой Победы! Хочу пожелать вам всемирного неба над головой, светлая память ушедших в годы войны. Низкий вам поклон. Никто не забыт и ничто не забыт. Құрметті Ұлы Отан соғысының ардагерлері, сұрапыл соғыстың аяқталғанына 9 мамыр күні 75 жыл толады. Ұлы жеңіс күнімен құттықтаймын. Сіздерге қанша алғыс айтсақ та көп болмас еді. Біз әрқашан сіздердің ерліктеріңізді, батырлықтарыңызды, тайсалмай шайқасқан күндеріңізді мақтан етеміз. Сіздерді отан қорғаушылар және ұлы жеңіс күнімен шын жүректен құттықтаймын. Және де ешқашанда мойымауларыңызды сұраймын. Әрқашанда есте сақтайық, егер әлемде соғыс болмаса, барлығында жеңуге болады. Ешбір ұрпақ, қайғы қасірет, жоғалту, жау ұялары дегеннің не екенін білмей өтсін.